матур хандерді жырлары біләніне түгіл зауықлы хам ұзыншәліклі образлары біләні томашашы күңіліне олы. Сөз Гүзәлім хан Салават Минніхановлар тұрында. Жыршылар бұлға радиосының милли музыкал премиясының да қатнаша. Бұй ұлалар томашашын нәрсе білән шақ қаттырмақшы. Әйдегіз біргәләп күзәтейк. Минутлық жырда еллік ижатының нешік шағалдырыға. Гүзәлім хам Салават Минніхановлар бұл сұрауға жауапын яқшы білі. Холы күңіріне өтіп күрірлік етіп жыр башқарыға, ел бойы қойнар хит парадынан түшмәске, ойлар бойы бейірге үйренірге, хам отналар бойы костюм түгі үшін тұқыма әзілерге. Ер жыршы пар бұл күндерді сұңғысы бірен мәшкүр. Бұлға радиосыны олтын елдіз милли музыкал премиясына сахна костюмлер әзірлілер. Замана тәрәплеріне тұру келерге тиер, шылық вақытта милли өзіншеліклерінде есеп қалырға. Жыршыларының мақсаты шындай. Иң мүхиме ол костюмнар шушы милли премияға туры келерге тиеш. Ол ашықта болырға тиеш түгіл. Ол ниндейдер тыйнағырақта болырға тиеш. Ол шулық вақытта ол ниндейдер матур болырға тиеш. Хам біз мұны бик істе тұтабыз. Біздің мұны шит ел хам РСЕ артистлары білін әзіреккіні ойырма бар, конечно. Оларға тігі зур-зур Италия дизайнерлары ойлап тапса, біз енді өзіміз үзлейміз, интернеттен қорейміз концепцияларын тігісін бұлай үшлейміз. Мода 2017-18-19-ларында. Но өзіміз не тәбіз енді, өзіміз формировать тәбіз, хәм дизайнерларымыз білән, хәм енді біздің түгіші күшілеріміз білән бүтін әйбірні топлыйбыз. Біздің бұл ай-ай-ай деген жыр болашақ. Комедийный жыр. Енді ол біздің ир білен қатын мүнәсібәті тұрында. Біз башта Салават білен ашуланышабыз. Хаманары дұслашабыз. Жырның авторы Хамид Мәткәремов. Гүзәлім хам Салаватының көп күнәхетларын нәкіне ол язған. Ол өзінің туған күнінде бұл жырны бізге бөлек етті. Ол оны шығыр жасады ол жыр білен, көрсетті. Қатыны білен. Біз айтамыз, Хамид. Бұл біздікі. Бұл біздікі. Әлігі шоян жырны Салават хам Гүзәлімнің торшып тұрған энергиясы тағында туыландыра. Яңа ғасыр каналында барушы қойнар хит парадын әлігіге бік көп тауыш жауыл. Концертларда зал тұлы томашашы әлігі жырны алар білен бірге башқара. Юқағына Бұлғар радиосыны олтын елдіз премиясына дағыла қылмайыл. Гүзәлім білән Салават әлігі жыр бәйрәмінде бұйыл дөтін шыта құрқатнаша. Ең мүхімі бұл фестивалінің аудиториясы да өзгәрі, оның имиджі көтәрілі. Ол енді еп яшқына, әлі оларға бар тек 5 яшқына тұлан. Но 5 ел ішінде ол бік дәрежелі болды бұл премия. Әмінде бізге жыршыларға шушы премияда қатнашу біздің үшін бік зор дәреже. Ғымен енді томашашы біздің жырларыны яратмаса, біздің концертларға келмесе, біз енді жырлар да яздырмас едік, премияларда да шығыш ясамас едік. Шоңа көре біздің жырлар ұшағаштын, біз енді бік шот, хам бік рахматлы өзі біздің томашашы бізға. Салават хам Гүзәлімнің холық өз еткен жырын сіз 9 декабрь күні пирамида концертлар залында ешті лашақсыз.